Qola dövrü. Adam tas qasırının sonunda som küyündegi mıstın tabiqi jınıstarın taup, igeruüdü üyrene bastadı. Osılayşa birinci ret metal atawlı men tanıstı. Kısı balası qaruın, ıdıs qazanın, osa jumsaq metal mıstan quya bastağanımen, əli de bolsa tas quraldar qoldanısta jürdi. Öytkene jezdin bir kemşiligi bar et. Mıstan jasalgan buyum tım mayısqaq bolatın. Yende metaldın beriktigin arttırı üşin, adamdar jezgen neşe türlü qoş, qospanı aralastırıp, təjirbeden ötküzüp köre bastadı. Nəticesinde osıdan 5000 yıl bұрын, mısqa qalayını qossa, öte maqtı, berik metal payda bolatın anıqtaldı. Tabiqatta kezdespeytin qospa metal, qola oslay ömürge geldi. Eñ alğaş demeye koyayık endi, biz qolanı, biz bizim eramızga deyin 3000 yıldıktıñ basında igere bastadıq. Qola dәуірі sol 2000 yılğa sozıldı. 2000 yıldıñ içinde biz qolanı balıqtıñ kadim keremette sırlarının bärin meñgerdik. Birinci ret qolanı kim qortıp alğanın eşkim döp basıp ayta almaydı. Grek jeri Mesopotamiya deset, arheologlar bul tizimge endi qazaq jerinde qosıp jür. Öytkene, hazırgı Kazakistan'ın dalalıq aymaqtarı sanalatın Arka men Altay öngürleri jer tüzülüsü erte qalıptasqan, koynawı kenge tolı tirşilikke kolaylı mekenderden biri. Meselen tübü osında oğlu, mineki ürkü, bükül əlemdi görkün yetkü, os Kazak dalasında ömürsü, os hazırgı bizdin teritoriyamızda ömürsüge bizdin ata babalarımızdan qosqan ülesi öte köp. Sonun içinde en bir mıqta aytatını айта кететін нәрсе қалайы. Қалайы өндіру мынау қалба массивінде, нар массивінде, тағы басқа жерлерде осы көп кездеседі. Мысалы, қалай тапқан деген жерлер бар, соның тағы басқа Мыңшоқор, Қарағойын деген жерлер, сондай жерлер көп, соның барлығындағы қалай өндірген. Содан кейін мына Евразия кеңістігінде көрінген жер, кез келген жерде қалай кездеспейді. Енді ең бір мықты көп шоғырланған жері осы мына Қазақ жері. Қола дәуірі жұртының кәсібі заманның аты айтып тұрғандай метал өндіру, оны өңдеу ісі болды. Сондықтан сол кездегі адамдар негізінен мыс рудасы қай жерде көп шоғырланған, сол жерлерде қоныстанды. Қазба кендерге бай Сарыарқа өлкесі қола дәуірінің негізгі ошақтарының бірі болды. Әлкей Қақаныш Марғұлан өзінің еңбектерінде жазады, 50-60 жылдары еңбектерінде. Бір ғана Жезқазғанның дейді, Жезқазған дегенде біз көне дәуірдің тілімен сөйлесек, мыңғұдық қонысы. Елдің аузында ол елғұдық деп аталады, мыңғұдық деп аталады. Құдық деген сөздің өзі ол жерде кен қазған қазан шұңқырды, ол жерде өндіріс болғандығын білдіреді. Сол мыңғұдықтың төңірегінде, яғни қазіргі Жезқазғанның төңірегінде, қазіргі Жезқазған қаласынан 15-20 шақырым радиус аймақта металлургиялық қоныстарды картаға түсіреді. Қоныс болғанда металлургия кен аршыған жерлер, кен сұрыптаған жерлер, кен байытылған пештерді 139 таңба түсіреді. Мұның өзі нені білдіреді? Қола дәуірінің өзінде, яғни адамдар жартылай тері киінген мәдениетке енді аяқ басқанда металлургия өте кең көлемді дамыды деген сөз. Яғни металлургиялық үлкен провинция болды деген. Соғыс даласына әскери арбаны қолданысқа енгізген осы ұлы даланың тұрғындары еді. Өйткені әлемдегі өте көне арба қалдықтары Сарыарқа қорымдарынан шығып жатыр. Ол заманда кімде соғыс арбалары көп болса, сол сөзсіз жеңетін арбалы әскерге шахтилер, далалықтар осы артықшылығымен соғыстың бәрінде жеңімпаз болды. Сарыарқа даласын мекендеген қола дәуіріндегі тайпалар өз дамуында бірінен соң бірі келетін бірнеше мәдени кезеңдерді бастан кешті. Ол Алакөл, Нұра және Атасу деп аталатын мерзімдік мәдениеттер. Ал қола дәуірінің соңына таман Беғазы Дәндібай атымен мәлім жаңа ерекше мәдениет пайда болды. Қазақстан археологиясында қола дәуірінің соңын Беғаз Дәндібай мәдениеті деп атау қалыптасқан. Шын мәнісіне келген кезде көп адам шатыстырады. Беғаз Дәндібайды бұрғым деп айтады, қабылдайды. Негізі шын мәнінде ол мәдениетке келген кезде бұрғымды атауға келген кезде ол екі түрлі атау. Беғазы өз алдына бөлек атау, Дәндібай өз алдына бөлек атау. Мерзімдемелік тұрғыда Дәндібай қорымы, екеуі де қорымның атауы.
Дәндібай қорымы ертерек зерттелген, 1932 жылы Грязнов Михаил Петрович деген ғалым зерттеген Петербург ғалымы. Сол кезде Дәндібай қорымын қазы бұл жерде осы уақытқа дейін белгісіз болған бір қола дәуіріне тиесті құрылыстың орнын анықтаған. Bunu Kola dövründeki Sibir yerinde Karasuk medeniyetinin Ortalık Kazakistan'daki ülgüsü de atıp geldi. Jağday 46-cı yılı özgere bastadı. Sebebi Kazak Ilım Akademiyası kuruldu. Onun içinde Ortalık Kazakistan Arkeologiyalık Ekspedisiyası açıldı. Alkey Hakanlı Maruğlan Akademik son ekspedisiyasının jetekşilik etti. Sol jetekşilik etuinin arkasında 46-cı yılı Ortalık Kazakistan'ın Бетпақтан солтүстік Қазақстанға дейін Алтай мен мұнда Тарбағатайдан мұнда батыс Қазақстанға дейін барлық жерлерді аралап, тас дәуірінен бастап, мынау қазіргі этнографиялық уақытқа дейінгі ескерткіштерді бар екенін дәлелдеп шықты. Соның ішінде қола дәуіріндегі мынау беғазы қорымын ерекше мән берді. Кейін 47-52 жылдары арасына үзіліс салып зерттеу жұмыстары жүргізілді бұл қорымда және сол қорымның мәліметтері, деректері Дәндібай қорымымен ұқсас болды. Сондықтан Әлкей Хақанұлы Марғұлан бұны Беғазы Дәндібай мәдениеті деп атады. Беғазы мен Дәндібай қорымдары алғаш рет ашылғанда археолог ғалымдардың көпшілігі мұны тек Орталық Қазақстанға ғана тән, жергілікті сипаттағы ерекше мәдениет деп қабылдап еді. Алайда Әлкей Марғұлан бұл өңірлік қана емес, Еуразия құрлығына әсері болған мәдениет екенін дәлелді. Говоря сейчас о Беғазы-Дәндібаевской культуре, Беғаз Дәндібай туралы айтқанда, бұл Қарағанды өңіріне ғана тән мәдениет емес. Бұл тұтас Қазақстанды, Сібірдің батыс бөлігіне дейін таралған жойқын мәдениет болды. Әрине, ғаламат ескерткіштері арқа жерінде көп шоғырланған. Неге? Өйткені осы далада алапат деңгейде металл өндірілді, әлем елдеріне сатылды. Яғни орталық болды арқа жері. Население Беғазы-Дәндібаевской культуры к разработке меднородных месторождений. Қола дәуірінің соңында беғазлықтар Еуразия өңірінде мыс өндіру, металл қорыту бойынша алға шықты. Көне Жезқазған аумағында қазіргі металлургиялық корпорацияларға парабар өндіріс орталықтары жұмыс деп тұрды деп Әлкей Марғұлан естелік қалдырыпты. Мысалы, салыстыру үшін айтатын болсақ, Қазақстан, оның ішінде ол кісі атап айтады, Орталық Қазақстан төңірегінде шама менен 600-700 жыл мөлшерінде көне дәуірде 600-700 жыл мөлшерінде 450 мың тонна мыс өндірілді дейді. Ал осыны салыстыру үшін айтатын болсақ, фараондардың заманында Египетте 1700 жылда 10 мың тонна таза мыс өндірілген. Осы көне дәуірде, осының өзінен біздің Орталық Қазақстан аймағындағы металлургияның қандай қарыштап дамығандығын көруге болады. Беғазы заманда жезді өндіру өңдеу ісін өмірлі кәсіп еткен адамдар легі пайда болды. Бір шоғыр емес, бұл іске күлді тайпалар тартылды. Бұған дәлел осыдан 40 ғасыр бұрынғы Мейлі құдық қоныстарында табылған өндіріс орындарын айтуға әбден болады. Бұл жердегі өндіріс пен құрылыс нысандарының аумағына қарап, бір сәтте 10 мың адам жұмыс жасағандығын аңғаруға болады дейді мамандар. Ойлаңызшы, мыңдаған металлург. Бұл енді қарапайым қоныс емес, алғашқы қалалар еді. Әлбетте, кез келген көне елді мекенді қала дей алмайсың. Қала деп тану үшін ол елді мекеннің аумағы өте үлкен болуы қажет. Ғибадатханасы, қол өнершілер еңбектенген өндірістік аудандары болу керек. Для эпохи поздней бронзы впервые мы выделяем такие. Осындай талаптарға сай келуі керек. Ал қола дәуірінің соңында дала төскейінде бой көтерген ірі қоныстар әлгі шарттарға толық сәйкес. Бұларды протоқалалар десек болады. Біз қазір аумағы 70-80 гектарлық қала орындарын таптық. Олар Қарқаралы өңіріндегі кент, шет ауданындағы Ақкезен қалалары, көп бөлмелі үйлер, көшелерді аршып жатырмыз. Второй населенный пункт – это поселение Семиярское в Бескарагайском районе Восточно-Казахстанской области. Площадь более 70 гектаров. Там фиксируется уличная планировка. Осындай көне қалалардың жұртынан, қоныстардан көп мөлшерде қыш ыдыстар шығады. Сондықтан да қола заманын археологтар құмыралардың патшалығы деседі.
Сол дәуірдің соңғы кезі Биғазы заманда. Құмыра өнерінің жоғары деңгейде өркендегені көрініп тұр. У каждой культуры есть свой, так сказать, тип керамики. Әр дәуірге тән құмыралар болады. Мысалға, ерте Андронов дәуіріндегі құмыралардың мойны кіріңкі болады. Сосын әр түрлі геометриялық өрнектермен әсемделеді. Бұл оюлар жай орнамент қана емес, нақты бір мағына берген. Ол замандағы адамдар оюларды оқи алатын еді. Очень характерны геометрические орнаменты. Соны қазір мамандар білетіндер айтады. Біз Сақ таурының бой көтерген жаңа гүлденген өзінің стилін қалай қабылдасақ, қола дәуірінің геометриялық стилін қалай қабылдауымыз керек дейді. Бұл сол кездегі код дейді сол. Сол кездегі жай ғана бренд, бренд болғанда сол кездегі тылсым код. Олар содан ауытқымаған. Үш бұрыш, төрт бұрыш, шаршы, ромб, жиегі шашақталған ромб, жиегі сызылған ромб, ромб шеңбердің ішіне сызылған ромб, төрт бұрыштың ішіне сызылған шеңбер, алты бұрыштың ішіне қойылған куб неше түрлі бар. Бәрі геометрі тұнып тұрған. Сол мен ойлаймын, мынау жалпақ далада орналасу тәртібіне байланысты болды ма? Егер бұлар мынау Сібірдегі, тайгадағы сияқты орманды мекендеген халық болса, олар басқа ой қоятын еді. Мынау ашық далада, кең даланы мекендеген адамдардың өзінің бір оңы мен солын, ілгерісі мен артын межелейтін бір түйсіктер болады. Төрт тарабын. Бұл сол далалық мәдениеттерге төл нәрсе, геометриялық ою деген. Сол даланы қабылдаудың, кеңістікті қабылдаудың геометриялық формасы мен ойлаймын мен. Геометриялық өрнектер әсемдік, сәндік қана емес, жазу қызметінде атқарған дейді археологтар. Биғазы Дәндібай көсемдері елді ғана билемеген, метал ісінде өзінің ырқында ұстағаны мәлім болып отыр. Мол қазынаның арқасында қалалар соққан. Өлгеннен кейінде зор құрмет қошеметтің иесі болу үшін үлкен бейіттер тұрғызған. Сосын шонжарлары сол кездегі көсемдер сол кенге басшылық жасаған. Сол кен игеру тау кенісін, сосын мыс балқыту, одан затты құйып шығу үшін, оны өңдеу үшін қолына алып алған сол шонжарлар, басқарып алған. Сосын соның арқасында әсіресе сол орталық Қазақстан жерінде сол Биғазы өркениетінің ірі-ірі сондай қорын бар белгілі. Ол Қазақстан басқа жерлерінде аздау. Осы жерде сол мына Биғазы дейді, Айбас дарасы дейді, Бұғылы дейді, Саңғыру дейді, Дәндібай дейді. Биғазы Дәндібай заманы ескерткіштерінің негізгі ошағы Биғазы қорымы. Зираттың аумағы 15 гектар жерді алып жатыр. Бұл жерге келсеңіз, бір сәт тарихи кезеңге саяхат жасағандай боласыз. Бергі бетте қола дәуірінің бастапқы кезеңдеріне тән бейіттер жатыр. Ал енді мынауысы қола дәуірінің аяғы. Биғазы заманының кесенесі. Айырмасы бірден байқалады. Биғазының өзіне дейінгі мәдениеттерден ерекшелігі ескерткіштердің көлемінде. Биғазылық кесенелерге қаланған әрбір тас 3 тоннаға дейін жетеді. 1947-1952 жылдары Әлкей Марлым Биғазы қорымында бір-біріне құрылыс жағынан ұқсас 6 бірдей кесенені зерттеді. Бірақ өлшемдері әртүрлі. Оның ішінде ірілері бірінші және екінші кесене болса, ең ұсақтауы сол 6-шы кесене. Олар өлшемдері бойынша әртүрлі. Үлкен зәулім кесенелері сол бай шонжарлардың қолында билігі бар адамдардың кесенелері болса, ал қалғандары мүмкін солардың ұрпақтары дегенде пікір білдірді. Енді ол қандай кесенелер? Олар пішімі төрт бұрышты, тастан қаланған, сыртында тігінен орнатылған қабырға тастары бар және шығысқа дәлізі бар. Тас тізбектерден қаланған. Сол алтауы осы құрылыс ерекшеліктерін сақтай отырып салынған. Дәл осы дәлізге қарап, археологтар мұны ғимараттың кіреберісі болуы керек. Тиісінше, бұл тек қана қорым емес, ғибадатқана қызметінде атқарған деп болжайды. Бұл әбден қирап, мүжілгендегі кейпі. Соның өзінде салтанатты. Ал осындай 3-4 мың жыл бұрын бұл қорымның өте үлкен болғандығы сөзсіз. Биғазы қорымына барсаңыздар Ақтоғай жеріндегі, қазір соның тастан жасалған негізін ғана көресіздер. Ал оның үстінде ағаштан қиып жасаған үсті тағы 4-5 метр сол әлгі шағын қиық конус тәрізді үстіңгі жағы болған, олар жоқ қазір. Оны біз үнемі айтамыз. Бұл тас бөлігі ғана тұр деп. Көрдіңіз бе? Мынау құлаған қазақ қорымдарының қазір тас іргесі тұр ғой. Бірақ біз білеміз ғой үстінде оның балшық қабырғасы болған. Сол сияқты Биғазда ол өте жойқын, биіктігі
5-6-7 метр құрылыстар болған. Астыңға сол 1-2 метр тас, үстінде оның сол ағаштан қиып жасаған дөңгелек бола ма, 4-5-6 бұрыш бола ма. Бірақ менің өзім ойлайды, сол қиық конус тәрізді болады, пирамида тәрізді. Сондайлар болған. Енді сол келбетін былай ойша көз алдыңызға келсеңіз, содан шығады ол нағыз храмдардың қалай болғандығы деген. Беғазлықтар тұрғызған тағы бір жойқын ескерткіш. Осыдан бірнеше жыл бұрын өзім жақсы білетін Қазақстан пирамидасы деп ат қойып үлгерді. Журналист ағайындар жұртшылық Қаражартас деген жер, бұл жердің атауы. Біз қазақият Қаражартас деген. 2016 жылы төбе астынан аршылған сенсация осы. Пирамида пішіндес бұл қорым қола дәуірінің ерте кезеңіне жатады. Ол кезде Мысырда мынадай үлкен-үлкен пирамидалар әлі соғыла қоймаған кезең. А в данном случае перед нами предстало вот пирамидально-ступенчатое сооружение. Алдарыңызда баспалдақ типтес пирамида тұр. Мұндай үлгі сол бір ежелгі заманда кең таралған болса керек. Мысалға, Мысырдың Джосер пирамидасы, зиккурат қорымы осы стилде соғылған. Зиккураты там двуречия, именно вот в таком стиле они как бы строились. Ғалымдардың пайымдауынша бұл жер осыдан 3-3,5 мың жыл бұрын дәурен сүрген беғазлық бір тайпаның қорым қорығы болған секілді. Пирамиданың төңірегінде кішігірім молалар көп. Барлығы да сыртқа пішіні жағынан ірі жерлеу орындарын қайталайды. Яғни осында жерленгендердің барлығы бір атадан тарағандар болуы мүмкін деген ойға жетелейді. Беғазы Дәндібай кезеңінде мынадай алып ғимараттарды адамдар қалай тұрғызды? Жойқын ескерткіштер екі шырудың жұрты соғалмайды. Сөзсіз қорымның құрылысын салуға өте көп адам қатысқан. Ондаған тайпаның адамдары бірлесіп көтерсе, марқұм қарапайым рубасы тайпа көсем емес. Бұл патша қорымдар дейді археологтар. Патша қорымдар. Патша деген ол не? Ол оның артында немене тұрады? Мемлекет тұрады ғой. Патша мемлекетті басқару керек. Ал патша мемлекетті басқаратын патша болатын болса, ол биліктің өзіндік басқа жүйесі бар деген сөз. Ол билік немесе мұрагер болды ма, немесе дала демократиясы деген бар, әскери демократия деген ұғым бар, солар сайланды ма. Айналасында неше түрлі сол кездегі аристократия шенеуніктер бар, ел басқарып отыратын, әскери адамдар қорғап отыратын, елді қорғайтын, патшаны қорғайтын деген сияқты. Содан кейін, яғни экономикада күрделі. Содан кейін ана қоғамның өзі де сондай күрделі. Әлгі алғаш қауымдық коммунизм жоқ, әлгі байы да жоқ, кедей де жоқ, бәрі бір үлкен үйде тұрады демекші. Сол ескі үрдіс жойылғанда нағыз мүлік теңсіздік шыққан, бай мен кедей шыққан. Таптарды қалыптасу жүре бастаған кез сол Беғаз Дәндібай кезі. Біз соның бәрін сақтардан бастағымыз келеді. Ал іс жүзінде сақтар екінші тұр. Сақтар алғаш көсемдер емес, алғаш көсемдер беғазылықтар болған. Мына біздің қазақ тарихының төл тарихымыздың өзі сол жоқ дегенде Беғазыдан басталады. Қола дәуірі тәмамдалып, ерте темір заманы басталар шақта 10 мыңдаған адам өмір сүрген бүгінгі біздер Мыржық, Бұғылы бір, Кент, Шортан Бұлақ, Ақкезең атап жүрген көне қалалардағы қайнаған өмір бәсеңсіп, тіршіліктің ырғағы өзгере бастайды. Исследуя города, мы видим, что нет никаких. Дала төскейінде шүпірлеп жатқан осы бір қалалар не себепті қаңырап қалды? Қалалардың орнын зерттегенде өрттің, апаттың, соғыстың ешбір ізі байқалмады. Қала халқы өз еркімен көшіп кетіп қалған. Не себеп болды? Ұзақ уақыт осыған жауап таба алмай дал болдық. Кочевое скотоводство требует рассредоточения. Пастбищ, население, стад. Ұлы даладағы қалалардың бос қалуына бірден бір себеп климаттың өзгерісі дейді ғалымдар. Ерте темір дәуірі басталар шақта осыдан 3000 жыл бұрын арқаның қысы суық бола түседі. Есесіне жазда далада шөп шүйгін қаулап шығып жайылым көбейеді. Беғазы жұртының осы кезде қорадағы мал саны көбейді. Мұның бәрі түптеп келгенде көшпенділік салттың салтанат құруына әкеледі. Ары қарай тарих сахнасында сақтар ат ойлап шығады. Беғазы бұл қазақ жеріндегі ең алғашқы мемлекет құрған жұрттың мәдениеті. Олай болса, қазақ жеріндегі мемлекеттің тарихының басталуына кемі
4000 жыл болды деп ашық айтуға болады. Беғазы Дәндібай мәдениеті өзінен кейінгі сақ дәуіріне із ашар. Іргетас болған үлкен бір мәдени кезең болды.